Тасқыннан зардап шеккендерге 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде бір жолғы төлем беріледі. Бүгінен бастап тиісті қаулы күшіне енді. Осы уақытқа дейін өңірде табиғи апаттан зардап шеккен 2000-нан астам отбасы өтініш жазған. Оның 1000-нан астамына 400 миллион теңгеге ақшалай көмек көрсетілді. Бұл туралы облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының басшысы Ринат Елжасов кезекті брифингте айтты. Увеличено количество сотрудников, то есть это и в городском акимате, и в отделе. Бір жолғы төлем алуға өтініш білді. Берген адамдардың жаппай келуіне байланысты барлық құжат қабылдау пунктіндегі қызметкерлердің санын көбейттік. Бұл жұмысқа халыққа қызмет көрсету орталығы мен екінші деңгейлі банктердің мамандары да тартылды. Олар тұрғындарға карточкалық шот ашуға, анықтамалар алуға көмек көрсетуде. Қызылжар ауданының тұрғындарына арналған құжат қабылдау қосыны жастар сарайында жұмыс істеп тұр. Топан судың астында қалған үйлерді бағалайтын топ құрылған. Бүгінде Тайынша ауданындағы үйлерге қатысты шығын көлемін анықтау жұмыстары басталып кетті. Басқа елді мекенде жұмыс әлі басталған жоқ. Мұнда комиссия істеріне су тартылған соң кірсет. Саяжай учаскесінде үй жоппа шегушінің жалғыз баспанасы болған жағдайда оған да 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде бір жолғы төлем төленеді. Бұған кезекте 70 қалалық азамат тұр. Акиматам города или акиматами районов будут наниматься начальник. Дері үйлерді техникалық жағынан қарайды, онда тұруға болама жоқ па соны тексерет. Бір жолға әлеуметтік көмекті төлеуге арналған қаржы бюджетте қарастырылған. Бұл мақсатта 1 миллиард 360 миллион теңге бөлініп отыр. Сондай-ақ брифингіде судан құтқарылған жануарлар жайлы айтылды. Тасқын басталғалы 5000-нан астамы қауіпсіз жерге шығарылған. Гүлден Сембаева, Олег Косинов, МТРК.